Ербол, ақылға сыймаса да мен бір сөз айтайын ба? Дәл осындай боп түсінде алдын көру, не соған салынған сәуегейдің көріпкел бақсы басшының ісі. Немесе кітаптар айтатын әулие пірдің ісі. Мен мұның бірі де емеспін, қалайша көрдім. Мерзім алып, болжал етіп жүретін жайым емес, бірақ ақыл санамен жүретін көптен басқа осындай сезімтал сергектік тағы бір жандарда болады. Ол ақындар. Осы мен тегі ақын болсам керек деді. Ербол Абайдың ақындығына да ден қоюшы еді. Бірақ мынау жөнді түгел ұғынған жоқ, үндемеді де. Жат, жұмбақ деп санаған күйде қала берді. Абай да ол да түндегі түс жайын дұрыс түсіне алмай, тек балашқандай боп бұлдыр болжал жасады. Бірақ ақын болсам керек деген сөзді Абай қазірде бір айқын сезіліп келе жатқан шын шабыт үстінде айтқан еді. Жолшілікті кезегінен асып, тура тартып, орданың теріскей төсіне қарай сұрады. Жүргіншілердің қарсы алдынан Шыңғыстың желесті алыста Сахараның ғажайып ертегісіндей боп сұлу сағым толқынданды. Неше алуан бейнелер, елестер шығып, бадырая түсіп, ереуілдеп қояды. Кейде олар көк мұнар ішінде қалқып, көтеріліп, жерден үзіліп, аспандап кетеді. Кейде тау, кейде қыстау, мола, кейде тоғай сөйтеді. Осы сағым ар жағында көкшіл мұнар арасында Шыңғыстың қалың қатпар қаракөк биіктері көрінеді. Айнала бар дүниені алқаракөк бетегемен шашақтанған алкүрең көде басыпты. Анда-санда жол жағасында түп-түп ши кездеседі. Теңселіп, ырғалып, тобыменен бір ғана нәзік ызыңын салады. Өзі қорымен өзі боп, бар тобы бір ынтымақ күйін тартып шайқалама, балапан көгін бауырына алып, ода жаңа жастық, жаңа көктемді мәдіктей ме. Қуаныш, бақыт сездік тұрғанымда, сырымды сөйлеп күлім сөзбен сындап, есте бір суыл қағып жел сырласып, изейді шейлер басын шын-шын-шындап. Деп, Абай бір құлақ күйіздегендей болды. Бүгінге дейін арылмай келген көңіл кірбіңі түннен бері дәл осы сәтте өз-өзінен көзеліп жадырап кеткендей. Қиял, шабыт жолда сол кеудеде саңғырап ашылғандай. Өлең асығып, қыстығып шыққандай, неше албан бұралып, тез-тез оралып келеді. Жүректі ұйтқытып атқан, асыққан қуаныш бар. Орныққан, тұрақтаған ой жоқ. Қызу жастық кейде тентек, шәлке сотқарлық тілегіндей боп кетеді. Қазіргі термеліп келе жатқан өлеңдерді дәл осы жүрек күйіне сай үзік-үзік шығады. Дірілдеген шолақ таныстай боп, жиі-жиі ауысып, сан бұралады. Сан рет ырғағынан жаңылып, құбыла түсіп, лықсып-лықсып шығады. Әншейінде өз өлеңі жөнінде Абай өз дейтін бір қалыпта айнымас ырғақ, аумас, уәзін жоқ. Бір кезде ол, сенсің жан ләззаты, сенсің жан шәрбаты. Деп, шығыс ақындарынша сүлдер тауса термелейді. Оған орай өзінше ән әуендестірмек болады. Күй тілінде өзінен таппақ, кісі айтқанда айтса, өз сезімі емес, оған сай емес, жалған жыр айтып қоятындай көрінеді. Тағы бір толқыған сәтте Тоғжан әйгерім екеуінің де қастарын көз алдына келтіріп, мінсіз, ыстық, сұлу көрікті тамашалап кетіп, жіңішке қарақасы сызып қойған бір жаңа ұқсатамын туған айды, дейді. Сол айы бұрынғыдай аспанды емес, алыс емес, мұны таңдап, танып келіп, енді қасына жақындап төнгендей. Осын сезген сайын Абай тоқтаусыз жыр төгеді. Жүректе бала күні, жас боз бала күні қайтадан қуанып оянып, қайтадан сабырсыз шақпен ойнақ шығандай. Өлеңінде ұшы құйыр жоқ, бақыт тапқан, азаттық алған торғысындай елбіреп, ойнақ салып келе жатқан еркелеген сөз бар. Оңай ойнап құралған ырғақтар мен ұйқастар бар. Кезек-кезек ауысқан, шапшаң ауысқан жеңілдігіне қарай, соған үйлесе кететін әндерде ойына өлеңдер әлдеқайдан түсе-түсе қалады. Осымен ақын болармын деген Ербол айтқан сөзі қазір ұзақ, сұлу, елсіз тыныштық жол бойында өз ішінен үздіксіз
күй тауып келеді.